Өткен бағдарлама біз үшін өте сәтті өтті, өйткені біз бүгін тағы да сіздердің алдарыңызда өнер көрсетеміз. Өткен аптада енді біз қарт адамдардың образын салған кезде бүкіл беттегі әжімдерді, жүрген әдістерін бәрін енді салған кезде енді ұлым звондап, мама жараспайды екен, үйге тезірек келіп ана шаштың аппақ краскасын бәрін жуып тасташы, маған ұнамайды, мен сондай сен болғанымды қаламайым деп енді сөйтіп звондап айтты. Ең бірінші менің критикім сол. Маған ешкім ұнамайды, сені сүйе. Бүгін таңдаған әніміз сол Қайрат Нұртастың әні «Сені сүйем». Интернеттің ішінде 7 миллионға жуық қаралым жинапты. Негізі біз жобасында біз жас қатысушылар емес, біз сол себептен салмақты, халыққа танымал сөздері біздің жасымызға да сәйкес келеді екен. Сол себептен «Сені сүйем» деген әнді орындап берсек па деген ойымыз бар. Мен бұл әнді бірінші рет естіген кезде өте ерекше сезім пайда болды, себебі ән өте терең. Біздің жұптың ерекшелігі Зәуреш ханымның әр сахнаға шыққан сайын екінші дауысты ұстап ән айтуы. Осы жолы осы әнде толығымен екі дауысты айтады. Халық бізді түрлі образда көріп үйреніп қалды. Енді қорқып жатырмыз, сол халықтың ойынан шықпай қаламыз ба деп. Әр сахнаға шыққан сайын әрине қобалжимыз, кәсіби әртіс болсам да дегенмен сахнаның өзінің берері бар. Сахнадан шынайы ләззат алып, жұлқынып өз өнерімді көрсеткім келеді деген үміткерлер болса, Қазақстан дауысы жобасына кастинг жүріп жатыр. Өз бағыңызды сынап көріңіз келсе, міндетті түрде осы жобаға қатысыңыздар. Сені сүйем, маған ешкім ұнамайды, сені сүйем. Жаның ешкім тұра алмайды, күліп тұра алатындай сен деп ойлайды, сені сүйем. Көңіл күйім, түсті бүгін тағы да сағынтып жүр мені үйім. Сені сүйем, маған ешкім ұнамайды, сені сүйем. Жаның ешкім тұра алмайды, жүрек тұра алатындар көп деп ойлайды, сені сүйем, сені сүйем.
Қошеметтеріңіз, Сендет Байғожин, Зәуреш Ахметжанова. Әдемі, әдемі лирикалық ән. Тамаша, ал, келіңіздер ортаға. Қымбатты қазылар алқасы, Уәлібек мырза, жүрекке жетті ме? Мына енді Сендет орындағаннан кейін жеткізеді ғой енді. Қандай керемет дауыстар, әдемі. Рахмет, сіз дәрігер болсаңыз да, екінші дауысты алдыңыз. Мен тыңдап жатырмын. Мен айтып отырмын ғой, кәсіби маман емес. Сондықтан ең финалы ұнады. Мах! Деді ғой. Мен дәлелдетті сүйем сені. Рахмет, рахмет, Тұңғышбай мырза. Жалпы енді мына жүректің үні сені сүйем деген сөздер өте қымбат сөздер ғой. Қазіргі кезеңде, қазіргі қоғамда кішкене арзандап кеткеніне қарамастан екеуің мына орта жаста мен енді қыз кездерінен сәл үлкейген кезде сол махаббатты сақтап қорғап мынау кір жуатын мәселелердің күйкі тірліктен өмірдегі соның бәрінен көміліп кетпей адаспай сүйіспеншілік жақсылық бір сезімдеріңді сақтап қалған ерлі зайыпты адамды өте жақсы жасадыңыздар. Қызығып қарадым, осындай болса екен деп ойладым. Енді Сүндет ол осыдан кейін операдан кетіп қалмайтын шығар, бірақ эстрадаға ғашық болып келе жатыр. Оның бәрі мына Зәуреш сенің арқаңда, саған деген көңілі ерекше болып келе жатыр. Сен мына Сүндеттің лирикалық бір әдемі, ана Мефистофельді айтатын ариясынан көрі, қазір лирикалық бір әдемі әуендері қарай жүрегін елжірете бастапсың. Өте рахмет саған, маған ұнады. Рахмет. Пікірлеріңізге енді бағасын бағдарламасы оңында білеміз. Әдеттегідей, ал сіздерге сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет.